Ата-ананы сыйлауға қатысты 35 кеңес. Ата-анаңыз үшін соңына дейін қараңыз. Қажетіңізге жарайтыны сөзсіз. Ол кісілердің жанында телефоныңызды қоя тұрыңыз. Ол кісілердің айтқанын мұқият тыңдаңыз. Пікірлерін құп көріңіз. Әңгімелеріне қатысыңыз. Құрметпен қараңыз оларға. Оларды мақтаңыз. Жақсы жаңалықтарыңызбен бөлісіңіз. Жайсыз жаңалықтарды айтудан аулақ болыңыз. Достары жайлы жақсы сөзде болыңыз. Олар жасаған жақсылықты үнемі жадыңызда ұстаңыз. Өткеннен жайсыз шақтарды әрлестіріп жүруден сақ болыңыз. Егер олар айтқан нәрсесін қайталап айтатын болса, тыныш отырып, алғаш тыңдағандай тыңдаңыз. Ол кісілердің көзінше бөтен әңгімеден аулақ болыңыз. Олардың пікірін елемей, сынға алушы болмаңыз. Сөйлеген уақытында сөздерін бөлуден сақтаныңыз. Қасында отырған сәтте әдептен озбай, мәдениетті отырыңыз. Жастарын сыйлаңыз. Ол кісілердің көзінше немерелерін жегіп ұрысудан аулақ болыңыз. Насихаты мен кеңестеріне құлақ салыңыз. Өз ортаңызда лайым көшбасшы етіңіз. Оларға дауыс көтермеңіз. Олардың жолдарын кесіп өтпеңіз. Олардан бұрын асқа қол созбаңыз. Оларға алайып қарамаңыз. Оларды мақтан тұтыңыз. Тіпті өздері оған лайықпыз деп есептемесе де. Оларға теріс қарап отырмаңыз. Олар жайлы еш уақытта жаман айтпаңыз. Олар үшін үнемі дұғада болыңыз. Олардың көзінше шаршаңғы, зерігу кейіпін танытпаңыз. Олардың қате кемшіліктеріне күлмеңіз. Қажеттерін сұрамастан бұрын өтеп отырыңыз. Жиі қалдерін сұраңыз. Әңгіме барысында абайлап сөйлесіңіз. Өздері ұнаған жұмсақатпен атаңыз. Оларды өміріңіздегі ең басты қымбат жандарға айландырыңыз. Ата-анамыз осы өмірдегі ең қымбат қазынамыз. Және ол қазына мәңгілік емес екенін ұмытпаңыз. Сондықтан оларды көздері тірі кезінде сыйлап, құрметтеп, қошеметке бөлейік, қадірін білейік ағайын. Бірінші байлық – денсаулық. Дегенмен, денімізді сауығы өмірге әкелген ата-анамызға мың алғыс. Меніңше осы мақалды, бірінші байлық ата-ана, екінші солар тағыда десек, артық айтқанымыз емес. 35 кеңеске қосып алатындарыңыз болса, пікірге жазыңыздар. Видеомыз лайықты болса, лайықты басыңыздар.